Аспириннен жасалған бұл маска майлы беттерге арналады. Ол беттегі майлы жылтырды кетіріп, беттің түсін біркелкі етеді. Егер де аспиринге аллергияңыз болмаса, аптасына 1-2 рет қолдансаңыз болады. 1 шай қасық желатин қосамыз, 1 ас қасық жылы су қосамыз, екеуін жақсылап араластырамыз. Біраз араластырғаннан кейін жақсылап ұнтақталған 2 аспиринімізді қосамыз. 2 қоспаны араластырып, одан кейін 2,5 қасық зәйтүн майын құямыз. 2,5 қасық зәйтүн май құйғаннан кейін 3 шай қасық бал құямыз. Ерітілген бал болу керек. Осы қоспалардың барлығын жақсылап араластырамыз. Маскаларды дайын болған кезінде жақпас бұрын қолыңызға жағып көріңіз кішкене. Егер де қолыңызға аллергия бермейтін болса, қызармайтын болса, ары қарай бетіңізге жаға берсеңіз болады. Осы қоспаларды ыстық суда, ванночкада жақсылап біркелкі қылып ерітеміз. Жақсылап ерітіп болғаннан кейін бетімізге жағып 15 минутқа қойып қоямыз. 15 минуттан кейін жылы сумен шайып тастаймыз. Егер де сізге ақпарат пайдалы болса, менің YouTube каналыма жазыла кетіңіз. Сіздерге көптеген денсаулыққа, сұлулыққа байланысты ақпараттар беремін.